20 000 бердің ба, не? Иә, басқа амал жоқ, жіберме, штраф деп қатайып тұрып алды ғой плотно. Мен Жіберші. ойлағанмын. Менде де бірінші рет болып тұр мынандай ситуация ше. Қазір 20 000 теңге саған аударып жібере саламын, иә? И зачем, не надо, керек емес, өзім Түсті әйтеуір. ма? Қарашы, 20 000. Иә, түсті. Все, давай, попозже Зачем? хабарласамын. Но все равно рахмет көп көп. Аха. Ладно, давайте. Пока. Давай. Әні, молодец, задание орындадыңыз, бәрі күшті. Да. Әдемі. Жаңа задание орындасақ, 20 000 теңге береміз деп айттық қой. Иә. Міне, пожалуйста, осы ғой 20 000 теңге. А, да? Иә. Енді Ұялып қалдым ғой еще. Имаш, без обид, если что, бұйыртса, 12 желтоқсан күні Ғаділбек Жаңайдың Республика сарайында спектакль концерті болады. Сол спектакль концертке сіз және Иманғали екеуіңіз бірге қосыласып келіңіздер. Имеке, без обид, ренжіме, бірақ щедрый екенсіз.